өскен қызғалдақтай қырмызы, Алталаштың әлбеш деген бір қызы. Әуелетіп ән салғанда ортаңда, толық сүйтін көк аспанның нұр жүзі, қазақ ән өнерінің жұлдызы сахнада. Қазақстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Мақпал Жүнісова. Thank you.
жазушы біздің академиялық Құрманғазы оркестрінің 85 жылдық мерейтойы ұжымға да елімізге де құтты болсын. Болашағы ғұмыр ұзақ болсын. Бүкіл әлемде біздің қазақ мәдениетін, қазақтың небір дүлдүл күйшілерінің атын шығарып, биіктен көріне беріңіздер. Аман болыңыздар. Нұрғиса Тілендиев ағамыздың саржайлар әнін қабыл алыңыздар. Шексіз тереңде тұңғиық құпия сырлы ғажайып дүние. Музыка адамның асқақты асыл ойлары, арман мақсаты, ізгі тілектер мен қуанышы, түрлі сезім иірімдері бейнеленген тылсым әлем. Солай емес пе, Ақбөбек? Иә, Олжас, дұрыс айтасыз. Өйткені музыканың ғажайып құдіретіне бас имеген адам жоқ шығар сірә. Соның ішінде қазақ халқының музыканы қабылдау ерекше. Қай сазымен әніне құлақ түрсең де бірден жаныңды баурап алады. Ал Шәмші Нұрғиса Әсет ағамыздың әндері нағыз халықтық туындыларға айналуы соның айқын бір дәлелі. Олай болса, қымбатты көрермен, сол тамаша әндерді баршамыз қосылып бірге шырқайық. Thank you.
Алматы қаласы әкімдігінің Халықаралық Түркістой ұйымының және Құрманғазы атындағы Ұлттық консерваторияның ықылас гүлдері. Күн жақсы қайтар.